Selim Başak'a, bugün arnamızda 10 sınıf geometri fanı sabahın takırıbı kengislikteki tıkbırçlı koordinatlar jüzü. Bugünkü sabahka say oku maksatları kengislikteki tıkbırçlı koordinatlar jüzünün anıtlamasını bilu jene onu keskinde alu. Kengislikteki nükteni onun koordinatlar boyunca tıkbırçlı koordinatlar jüzünde keskinde. Sabahtı bastaması burun yazıkta koordinatlar jüzünün kaytalı olsak. Yazıkta koordinatlar jüzünde nüktenin koordinatasını kalay tabamız. Mına o x ösü de aytılatın et, absisa ösü. Mına y ösünün ordinata ösü de aytatınız. Sonra mına a nüktesinin koordinatasını yaz dese bizge x ol bolat bizde y keten. Y 3 keten. Şükürtün. Bu nüktesinin koordinatasını yazılsa, x'i oldu bizde o minus 2'ye. Y'e 1'e getin. Yine de s nüktesinin koordinatasını yazılsa, o bizde x'i 4 getin de, y'e yok mu? Yani y'e 0 getin. Y'e'sin boyundağı nüktenin koordinatası, y'e minus 2 olur. Al x'i 0 болот. Жалпы жазыкта тик бурчтук координаталар жүйөсү деп ортак координаталар басы болатын өз ара перпендикуляр координаталык түзүүлөрүн жубун айтат. Яны перпендикуляр болатын, яны x өсү менен y өсүн айтып атабыз. Координаталар басы o арты менен ал координаталык түзүүлөр ox, oy аркылуу белгиленет жана алар сәйкесинче абсиса өсү y-гөсүн ордината өсү деп атабыз. Ары карай сабагыбызды бастасак, кеңістіктегі тік бұрышты координаталар жүйесі деп, ортақ координаталар басы болатын өз ара перпендикуляр координаталар түзулердің үштігін айтады. Координаталар басы O әрпімен, ал координаталық түзулер OX, OY, OZ арқылы белгіленеді. Және олар сәйкесінше абсиса өсі, ордината өсі, и аппликата өсі деп аталады. Координаталар түзулер жұбы арқылы өтетін жазықтар координаталық жазықтар деп аталады. Және OX, Y, OX, Z, OY, Z деп белгіленеді. Жалпы мынаны айтып жатырмыз. Мынау OY өзара перпендикуляр деп отырға. Мынау мынаған перпендикуляр, мынау мынаған перпендикуляр. OX өсі абсиса, OY өсі ордината, OZ өсі аппликата деп атағанбыз. Енді OX, Y деген бір жазықтық бар. Ол жазықтық мына жазықтық. Мына жазықтық. OX, Z деген жазықтық. OX, Z деген жазықтық. Ол мына жазықтық. OY, Z деген жазықтық. Ол мына жазықтық. Мысалы, үйдегі бөлменің бір бұрышында тұрсаңыз, оң жағыңызда бір қабырға болады, сол жағыңызда бір қабырға болады, и мынау көкпен болған еден болады. Сол үшеуі жалпы кеңістіктегі тік бұрышты координаталар жүйесін құрайды. Енді мысалдар қарастырсақ, мысалы кеңістіктегі тік бұрышты координаталар жүйесінде координаталар берілген келесі нүктелерді кескіндеңдер. 1, 2, 3, 2, минус 1, 1, одан кейін минус 1, 3, 2. Бірінші 1, 2, 3 дегенді кескіндейік. Мысалы, жасылмен белгілегенді x өсі деп алайын, қызылмен белгілегенді y өсі деп алайын, и мынаны z өсі деп алайын. X-тің бойынан 1-ді табам, таптым. Y-тің бойынан 2-ні табам, y-тің бойынан 2-ні табам. Мен де осы екеуін қиылыстырам. Ол екеуінің қиылысуы мына бір жерге келеді. Әзірше. Енді z өсінің бойынан 3-ті табам, z өсінің бойынан 3-ті табам. Яғни мына нөлден мына нүкте қандай қашықтықта болса, мына үштен де сондай бір қашықтықта нүкте жатады. Яғни мына табылған нүкте ол а нүктесі болады. Кеңістіктегі а нүктесі. Келесі бізде 2 минус 1 1 деген нүкте. X өсінің бойынан 2-ні табамын.
Y көсінің бойынан минус 1-ді табам, ол минус 1 артқа қарай кетеді. Мына бір жер, екеуі қиылысатын. Одан кейін мынаны мына жерден үзіліс нүктеден осы нүктеге дейінгі үзіксіз қыпын жүргізіп аламыз. Z төсінің бойынан 1-ді табам. Z төсінің бойында мына 1. И ол қандай? Мына 0-ден мына нүкте қандай қашықтықта болса, и мына 1-ден де сондай қашықтықта болады, параллель. Yani mına nükte o bizde kanday da var b nüktesi de koyak o bizde 2 minus 1 1 de genekte kelesi minus 1 3 2 ya minus 1 x'ten boyunan tabulat y'ten boyunan 3 tabulat z'ten boyunan 2 tabulat o su şuyunun kıyılısı o senağı o su nükte oladı onun kanday da var s nüktesi de olayla x өсінің бойынан минус 1-ді табам. Мен таптым ба? Жасыл мен белгіледім. Y өсінің бойынан 3-ті табам. 3 деген нүкте мынау. Яғни мына бір жерге келді ол. Осыны мына 0 координаталар бас нүктесімен қосам. Енді осы нүктені 2 бірлік жоғары көтереміз. 2 бірлік. 1, 2 бірлік. Шамада осы жерде бар. Енді сіздерде тор көздіктермен сызсаңыздар болады. Яғни мынау бізде қандай да бір с нүктесінің координатасы болсын. Минус 1, 3, 2 деген. Осы нүктелерді кеңістікте қарап көрейік. Мысалы, а нүктесі 1, 2, 3. X өсінің бойынан 1, Y өсінің бойынан 2, и Z өсінің бойынан 3 табылу керек. 3. Z өсінің бойынан 3 табылды ма? Бұл 3-тің бойында тұр. А нүктесі кеңістікте орналасты. Қызылмен тұрған бізде ол X өсі, жасылмен тұрған Y өсі, көкпен тұрған ол Z өсі. Кеңістіктегі А нүктесі. Дәл сондай Б нүктесі, кеңістіктегі Б нүктесі. Б нүктесі. Кеңістіктегі Б нүктесі. Ол X-і 2-ге тең, Y-і минус 1-ге тең. Z-і 1-ге тең. Z 1 getin. Büyüklüğü 1. Buradan boyunadır. Bu B nüktesi. Yine canağı tabuğun üçüncü S nüktesi. O buna bir şey donulmasadır. Bu kengistikliği 3 nükte. O 3 nükte arkayla kanıda bir 3 bir 3 saldıysa kengistikliği ornulmasadan A'bası 3 bir 3. Yani o kengistikte bulayı onulmasa degen. Kengistikteki üç buruş A basa. Üstünden qarasanız bulay boladı. Astından qarasanız bulay boladı. Bulay qarasanız bulay boladı. Bu kengistikteki üç buruş. Tüsnükti boldı de olayım. Kengistikteki nükteni salu. Ar qaray. Кеңістіктегі екі нүктенің арақашықтығы. Кеңістікте қандай да бір А, Б нүктелері берілсін. Ол жазықтықта берілген сияқты болып жазылды, бірақ кеңістікте деп айтылғандықтан оның X-і бар, Y-і бар, и Z-і бар. Оларды X1, Y1, Z1 деп ойлаймын. Б нүктесінің координаталарын X2, Y2, Z2 деп ойлаймын. Осы кеңістіктегі А және Б нүктелерінің арақашықтығын мына формуламен табамыз. Яғни кеңістіктегі екі нүктенің арақашықтығы мына формуламен табылады екен. X минус, X2 минус X1, яғни X2 деген Б-ның координатасынан А-ның координатасына алдық. X-нан X-ін аламыз. Одан кейін Y-нан Y-ін аламыз. Z'ten Z tamamız. Buna bizde kengistikteki 2 nüktenin ara kaçtığın tabatın formula. Mısal karastırayık. A nüktesi kanıda bir 2, 3, odaki minus
1 olsun. B nöqtəsi 1 minus 1 odan keyin 2 olsun. Bizge osu 2 nöqtənin ara qaçıqlığını tap deydi. A bu kesintisinin uzunluğunu tap degen sıyaqta o. Şeşuvi. A bunun uzunluğu tabuladı tübir astında. B'nin x'inden A'nın x'ini azaytamız. Yani 1'den azaytamın 2'ine. 1'den azaytamın 2'ine. Bunu formulağa koyup yatırım. Qosu y'den y'ni azaytamız. Yani minus 1'den azaytamız 3'tü. Minus 1'den azaytamız 3'tü. Odan keyin z'den z'ni azaytamız. Yani 2'den azaytamın minus 1'de. 2'den azaytamın minus 1'de. Y kvadrat var sonunda. Tem. 1'den 2'ni azaytsanız minus 1 bo'ladi. Minus 1'den kvadratı 1'ga teng. Birden kvadratı 1 ya. Qosu. Minus 1 minus 3 ol minus 4 bo'ladi. Onun kvadratı 16 bo'ladi. Qosu. 2 azaytılgan minus 1. 2 azaytılgan minus 1 minus tağı da plus 1. 2'ye 1 dostanız 3. 3'ten kvadratı 9. Osu 3 yon kosatın olsa bize 16'a 1 dostanız 17. 17'ye 9 dostanız 26. Yani A bu kesintisinin uzunluğu tıbrasında 26'a teng eken. Jalpı kengistikteki 2 nöktenin arağı qaçıqtığını tabatın formula. Bileceğinizdir. Teorema. A1, A2 nöqtelerinin qosatın kesintinin ortasının koordinataları x1 qosulğan x2 bölüngen 2, y1 qosulğan y2 bölüngen 2, z1 qosulğan z2 bölüngen 2 boladı deydi. Bizde 2 nöqte berilsin, ya? Misalğa A1 degen mınau bolsın, A2 degen mınau bolsın. Däl ortasının koordinatası qandayda bir S nöqtesi bolsın. S nöqtesinin koordinatasını tapu üçin A'nın x'ine, A1'nin x'ine, A2'nin x'ini qosıp 2'ye bölesiz. Ol mına otur. Endi S nöqtesinin y'ini tapu üçin A1'nin y'ine A2'nin y'ini qosıp 2'ye bölemiz. Ol mına otur. Dəl solay Z'ine Z'ini qosıp 2'ye bölesiz. A1'nin Z'ine A2'nin z'ini qosıp 2'ye bölseniz S nöqtesinin z'i çıkadı. Bu kesintinin dəl ortası bolğan kezde. Bu nöqtenin koordinatası. Misal kelesi kesintilerin ortalarının koordinatalarını tanıngız. A'sı A'b, mundağı A nöqtesi 1 2 3, B nöqtesi minus 1 0 1. Kesintinin ortasının koordinatasını tap deydi. A nöqtesinin koordinatası bizde 1, 2, 3. Әрине, кеңістікте салуға болады, бірақ былай сызып қойсаңыз да болады. Бұл да кеңістікте тұр деген сияқты. B нөктесінің координатасы минус 1, 0, 1. Дәл ортасының координатасы O нөктесі деп ойлаймын. Сонда X, оның Y бар, и Z бар. Енді O нөктесінің X-ін табу үшін дәл ортасындағы O нөктесінің X-ін табу үшін A нөктесінің X-ына B нүктесінің x'ін қосас, и 2-ге бөлес. Ол мына формула жағы бірінші. Жақсы. A нүктесінің x'і 1-ге тең, B нүктесінің x'і минус 1-ге тең. 1 қосылған минус 1 бөлінген 2. Бұл бізде 1-ден 1 алынып кетеді, 0 қалады. Енді y-ге. Y O нүктесінің координатасы ол A нүктесінің y-ге B нүктесінің y-ін қосып 2-ге бөлгенге тең. Y-ге бізде ол 2-ге тең. A нүктесінікі и B нүктесінікі 0-ге тең. Яғни 2 қосылған 0 бөлінген 2. 2-ге 0 қоссаңыз 2, 12-ге қоссаңыз 1-ге тең. Енді z-ін табайық. O нүктесінің z-і A нүктесінің z-іне B нүктесінің z'ін қосып 2-ге бөлгенге тең.
A nüktesinin z'i ol bizde. A nüktesinin z'i ol 3 keten. B nüktesinin z'i ol 1 keten. 2'ye qosamız. 3 qosulğan 1. Bölüngen 2 teñ 3-ke 1-ni qossaңız 4 bolat, 4-te qossaңız 2 bolat. Demek O nüktesinin koordinatası x 0-ge teñ. Y 1-ge teñ. И z'i 2-ge teñ. Bu esepting javabı. Asın üyde özleriniz orındap körüñizder. Түсінікті болды деп ойлаймын, ары қарай. Кеңістіктегі кесіндіні берілген қатынаста бөлу. Енді А нүктесін X1, Y1, Z1 деп алайын. Б нүктесінің координатасы X2, Y2, Z2 болсын. С нүктесінің координатасы X, Y, Z болсын. Енді С нүктесі дәл ортасында тұрған жоқ қой. Қандай да бір бөлікте тұр. Мысалға AS 1-ге тең, VS 3-ке тең болсын. Яғни AS-ны AS-ны VS-ға бөлгеніңіз ол 3-тен 1-ге тең, ә? 1-дің 3-ке қатынасы. Яғни демек бұл біз лямбда деп аламыз. Лямбда деген ол 3-тен 1 қатынасы. Қандай да бір қатынас, лямбда қатынас. Қазір формаға келіп болады. Демек форма жазамыз. С нүктесінің x-ін табу үшін А нүктесінің x-ына қосамын лямбда көбейтілген B нүктесінің x-ін. И бөлшектің бөлімінде 1 қосылған лямбда. Лямбда деп отырған жаңағы мынау 3-тен 1. Y-с деп отырғанымыз, ол бізде А нүктесінің Y-ына лямбданы көбейтесіз, Б нүктесінің Y-ын и бөлесіз 1 қосылған лямбдаға. Лямбда деген жаңағы 1 бөлінген 3 қатынасындай қатынас. Z-і, яғни С нүктесінің Z-ін табу үшін А нүктесінің Z-іне қосасыз лямбда көбейтілген Z бөлінген 1 плюс лямбда. Жалпы кесіндіні берілген қатынаста бөлетін нүктенің координатасын табатын формула. Мысал қарастырсақ, А нүктесі бізде қандай да бір 2, 3, минус 4 болсын. Б нүктесі қандай да бір минус 1, 2, 3 болсын. Лямбда қандай да бір қатынас 2 бөлінген 3 қатынасындай болсын. С нүктесінің координатасын тап десе. Демек, мынау А нүктесі болсын. Мынау бізде С нүктесі болсын. 2 бөлік. И мынау бізде Б нүктесі болсын. Мынау 2 бөлік. Мынау 3 бөлік. Яғни мынау 2х-ға тең, мынау 3х-ға тең. А-сы мысалға 20-ға тең болса, В-сы 30-ға тең. Мысалға А-сы 2-ге тең болса, В-сы 3-ге тең. А-сы 4-ге тең болса, В-сы 6-ға тең деген сияқты қатынас. Яғни мына бөлік 2 бөлік, мына бөлік сондай бөліктен 3 деген сөз. Енді С нүктесінің координатасын табуымыз керек. С нүктесінің x-ін табайық. Ол А нүктесінің x-ына қосасыз лямбда көбейтілген Б нүктесінің x-ін бөлесіз 1 қосылған лямбдаға. Осыған қоям. А нүктесінің x ол бізде 2-ге тең қосылған лямбда деген ол 3-тен 2-ге тең көбейтілген Б нүктесінің x ол минус 1-ге тең. Бөлшектің бөлімінде 1 қосылған 3-тен 2 лямбдан орнына 3-тен 2 қойып есептейміз. Бөлшектің бөлімі бізде ортақ бөлім 3-тен 1-сік 3-тен 5 болады. Бөлшектің алымына ортақ бөлсек, бөлім берсек 3-тен 1-сім, мынау 3-тен 2-ні минус 1-ге өтсеңіз, нәр азайту болып кетеді. Яғни 2-ден 3-тен 2-ні азайтып жатырмыз. 3-тен 1-сік 3-тен 6. 6-дан аласыз 2-ні 4 қалады. Оның сатылы бөлшекті 3 пен 3 құтқарады. Демек, бізге 5-тен 4-ке тең бар деген. Яғни, С нүктесінің x-і.
Y'ın tabayken, sın nüktesinin Y'ın tabu için Y'a kosasız lambda kubitilgen Y'a bölüngen bir kosulgan lambda. Lambda degen jağı katnas. A nüktesinin Y'a mınau, B nüktesinin Y'a mınau. Yani 3'ke kosamın, 3'ke kosamın 3'ten 2'ni көбейтемін y-ға, y-ға деген 2-ге тең. Бөлшектің бөлімінде 1 қосылған 3-тен 2 тең болады. Мынау 3 қосылған 3-тен 2-ні 2-ге көбейтсек, ол 3-тен 4 болады. 1-ге 3-тен 2-ні қоссақ, ол 3-тен ортақ бөлім бір ме? 3-тен 5 болады. Бөлшектің алымына да ортақ бөлім 3-тен болады. 3 жерде 9, 9-ға 4 қоссаңыз 13 болады. Яғни 13 бөлінген 3-ті бөлімін 5 бөлінген 3-ке. Демек 3 пен 3 қысқарады. 13 бөлінген 5 қалады. Бұл Y-ға. Енді Z-ін табайық. Z-с тең ол Z-а, а нүктесінің Z-і қосылған лямбда көбейтілген Z-ба. Бөлінген 1 плюс лямбда. Тең. А нүктесінің зеті, мынау Б нүктесінің зеті осыны. А нүктесінің зеті минус 4, яғни минус 4 қосылған лямбда деп отырғанымыз ол 3-тен 2-ге тең. Көбейтілген зеті деп отырған ол 3-ке тең. Бөлшектің бөлімінде 1 қосылған 3-тен 2. Ары қарай. Минус 4. 3 пен 3 қысқарады, 2 қалады. Бөлшектің бөлімінде ол 3-тен 5 болады. Бағана бір тең болады. Мынау алымы минус 2 болады. Бөлімі ол 3-тен 5 болады. Мынау 3 жоғары шығады. Демек, ол бізде минус 5-тен 6 болады. Енді сұрап жатқан бізде С нүктесінің координатасы болды. 5-тен 4 болды X-і. Y'ға 5-тен 13 болды. Z-ті минус 5-тен 6 болды. Мынау есептің жауабы. Жалпы тақырып түсінікті болды деген ойлаймын. Енді осы тақырыпқа есептер шығарсақ. Төбелердің координатасы бойынша ABC үшбұрышын салынды дейді. Яғни бізде А нүктесі 0, 3, 0. X-і 0-ге тең. Y'ı 3 keten, Z'ı 0 keten. X'ta Z'ta 0 keten bana gelin, Y'ı'nın boyundan 3'te salamdı. Bu da 2 tor gözde 1 birlikte olayım ben. Nadan da 2 tor gözde 1 birlikte olayım. Buna 1 bosun, buna 2 bosun, buna 3 bosun. Yani buna nükte eken. A nüktesinin koordinatası. Yani bu nüktesini salayık. B nüktesi ol x'i 1 keten, y'i 3 keten, z'i 5 keten. X'tin boyundan 1 tabam, taptım. Y'tin boyundan 3 tabam, 2'n kıyılıstır olam. 1 men 3'ti kıyılıstıram. Kıyılıstı. Kazırsa bu nükte emes, әli bu nüktesini. E 5 birlik çoğar şadı. Осы нүкте 5 бірлік 1, 2, 3, 4, 5 бірлік. 5 бірлік жоғары шығады да. Енді қараңыз, 5 бірлік жоғары шыққан кезде. Мұна бір жер қой. Мұна нүкте, бұ нүктесінің координатасы. Енді С нүктесін саламыз. X-і 3 кетен, Y-ге 2 кетен, Z 5 кетен. X-тің бойынан 3 табам, мынау 3 кетен. Y'ın boyundan 2 tabam. 2'n kıyılıstıram. 2 men 3'te kıyılıstırıp jatırım. 2 men 3'te kıyılıstıram. Al bu nükte S nüktesinin koordinatası emes. Endi osını 5 birlik jogarı kötürüm. 5 birlik jogarı kötürümiz. Bu S nüktesi. Sal degen A nüktesini saldık, B nüktesini saldık, E S nüktesini saldık. Endi ABC üçbұрышын салыңдар деген ғой. ABC үшбұрышын сызайық. Өздеріңіз көріп тұрғандай, ABC үшбұрышын салдық. Түсінікті болды деп ойлаймын, ары қарай. Мектеп баспасынан 23-те 3-ін жүзеп, ABC-ді A1, B1, C1 бірлік кубы берілген.
Координаталар басы D нүктесінде жатыр. Координаталар өсінің оң сәулелер сәйкесінше DS, DA, DD1. Кубтың барлық төбелерінің координатасын тап дейді. Мынау 0-дан 0 нүктесі деп айтып отыр. D нүктесі координаталар басы D деп айтқандықтан 0-дан 0 нүктесі. DS деген қандай да бір мындай бір өс деп отыр сіздерге. Ол бізде X өсі болсын. Мынау бізде Y өсі болсын. Мынау Z өсі болсын. Бірлік куб деп айтып отыр, яғни бірлік куб дегенде оның қабырғасы бірге тең. Әрбір қыры бірге тең. Кубтың барлық төбелерін тап дейді. А нүктесі Y өсінде жатыр. Яғни А нүктесінің координатасы бізде болады, ол X жоқ. Яғни X X өсімен қиыспайды, нөлге тең. Y-ге бірге тең, Z-ге нөлге тең. Б нүктесінің координатасы. Б нүктесінің координатасы X бірге тең, бір ғой. Y-ге де бірге тең. Z жоғарыға шықпаған, яғни Б нүктесінің координатасы 1, 1, 0 болады. Келесі С нүктесінің координатасы. С нүктесінің координатасы X өсінде жатқандықтан тек қана X бірге тең, Y мен Z 0-ге тең болады. X бірге тең, Y мен Z 0-ге тең болады. Одан кейін Д нүктесінің координатасы ол өздеріңіз көріп тұрғандай координаталар басы болғандықтан 0, 0, 0 болады. Келесі енді А1 деген нүктенің координатасын табайық. А нүктесінің координатасы X 0-ге тең, Y 1-ге тең, Z жоғары шықты, ол бір бірлік жоғары көтерілді, яғни 1-ге тең. Сонда А1 нүктесінің координатасы 0, 1, мына 0 емес, бір бірлік жоғары көтерілді А нүктесі. Сондықтан Z-тің бойынан 1 болады. Б1 нүктесінің координатасын табайық. Б1 нүктесінің координатасы дәл сондай болады. 1, 1, Y-ге одан жаңа Б нүктесінікі 0 еді ғой. Енді Б1 нүктесінікі Z-тің бойынан бір бірлік жоғары көтерілді. Өйткені кубтың қыры бірге тең ғой. Жерде бірге тең. Дәл сондай С1 нүктесінің координатасы 1, X 1, Y 0, и Z бір бірлік жоғары көтерілді. D нүктесінің, D1 нүктесінің координатасы X 0, Y 0, и Z 1-ге тең. X 0, Y 0, Z бір бірлік көтерілді. Түсінікті болды деп ойлаймын, ары қарай. Атамұра баспасынан 3-те 47-ші деп ABCD параллелограммының ABC төбелері берілген, оның D төбесінің координатасын табыңдар дейді. Енді біріншісін көрсетейін мен. А нүктесінің координатасы бізге берілген, ол 2. Так, біріншісі, иә. Біріншісін орындап жатырық. 2 минус 1 1. Одан кейін Б нүктесінің координатасы болсын, бізде ол 3 минус 1 1 болсын. С нүктесінің координатасы 0 2 минус 3 болсын. Д нүктесінің координатасын табамыз, сондықтан оны X, Y, Z деп қарастырамыз. Енді параллелограмм диагоналдарын жүргізем, себебі диагоналдар қазір бізге керек болады. Параллелограммның диагоналдары бір нүктеде қиылса, қиылысу нүктесінде қақ бөлінеді деген бар, иә. Қандай да бір E нүктесі деп қояйын. Енді бұл E нүктесі AS кесіндісінің де ортасы, VD кесіндісінің де ортасы. Сондықтан AS кесіндісінің ортасы ретінде E нүктесінің координатасын жазамын. Ауызша есептейік, E нүктесінің координатасына қиғаш қылып қойын. 2-ге қосамын 0-ді и 2-ге бөлемін. 2-ге қосып 2-ге бөлеміз ғой. 2-ге қосамын 0-ді 2 болады, оны 2-ге бөлсем 1 болады. Одан кейін Y-ге қосамын. Минус 1-ге 2-ні қосам, ол 1 болады, 1-ді 2-ге бөлсем 0,5 болады. Келесі. Z-ні Z-нің қосып 2-ге бөлемі. 1-ге минус 3-ті қосам,
Ol bizde minus 2 olat, 12 olsanız minus 1 olat. E nüktesinin koordinatasını tabu alın. Kesindinin ortasının koordinatasını tabu boyunca. Şimdi karanız, osu E nüktesi V'nin de ortası boğandıktan kesindinin ortasının formasını yazam. E nüktesinin x'i ol bolada B nüktesinin x'ine D nüktesinin x'in kosup B nüktesinin x'ine D nüktesinin x'in kosup 2'ye bölgünge ten. Osu formulağa koyak. E nüktesinin x'i ol bizde 1'ye ten. Ten bolada. X, B nüktesinin x'i ol 3'ye ten. 3 kosulğan x dını tavuk jatırmız bölüngen 2. Buna 2 kubitu oydet. 2 bolat. 3'ke x dostsanız. Yani 3'ke x dını kossanız. 2 bölge kubitkenizde 2 bolat. Osudan x dının x'i ten bolat. Minus 1'ye. Kelesi y'in tabamız. Yani y nüktesinin y'e ten bolat. B nüktesinin y'ine kosamız D nüktesinin y'in bölümün 2'ye. Ekeni B D'nin ortası olup tır. Tağı da kaytılap aytayın. Osan ondan koyaq. E nüktesinin y'i bizde ol 0,15 keten. Onu 2'den 1 deyip yazasılayın. Mine tur ol. Ten bolada y B. B nüktesinin y'i minus 1 keten. Kosulğan y'ni osını tavıp jatırmız. Bölünge 2. 2 men 2-ni qısqarta salsaq bolat turğan jerde. Mana 1 plus 10 minut ötte. Osıdan d nüktesinin y'ye ten bolat 1'ye. Ar qaray z'ni tabamız. Z yani e nüktesinin z'i ten bolat b nüktesinin z'i yani o 1'ye ten. Ya. B nüktesinin z'i Z bağı osasız Z dını onu 2'ye bölgen geten. Osu'nun onlarına koyu. Z minus 1'ye ten y nüktesinin Z minus 1 ten buladı. Z bağı. Z bağı ol 1'ye ten. Kosulğan Z dını tavuk jatırmız. Bölümden 2. Na 2 kubitu ötette minus 2'ye ten bulup. Demek Z dımız kosulğan 1. Ten minus 2'ye osudan z'ti ten buladı. Bir azaytı koyduk. Yani minus 3'ye. Demek izdelinde d nüktesinin koordinatası d nüktesinin koordinatası yani cevabı bizde d nüktesi minus 1 oldu x'e y'e 1 oldu z'ti minus 3 oldu. Çalpı esep tüsünüktü olsa ikincisin üçüncisin üyde özleriniz orınlap görünüz deyir. Келесі 23-те 5-ші есеп. A нүктесі A1, A2 нүктелермен шектелген кесіндіде жатыр және оны 2 бөлінген 1 қатынаста бөледі. Яғни A1 A, A A2 тең 2. Мынау лямбда ғой жаңа айтып отқан. A нүктесінің координатасын тап дейді. Яғни бізде A1 нүктесі мынау болсын. Мынау A нүктесі болсын. Мынау A2 нүктесі болсын. A nüktesinin x'in, y'in, z'in tapsaq, A nüktesinin koordinatasını tapkan bolamız. Yani A1 nüktesinin x'i ol 1, minus y'i minus 2, z'i 3'ke ten. A2'nin koordinatları ol minus 2, 1, 0. Lambda bize 2'ke ten, lambda 2'ke ten. Demek A nüktesinin x'inden bastap tar. Yani x A, A nüktesinin x'i ten bolada. Birevinin gana formasını dizayn, osu x'in gana kalan y'in z'in birden formağa koya veririz. Ol A1'din, yani x A1 kosulğan lambda köbeytilgen x A2 bölüngen 1 қосылған лямбда. Жалғастырам. A1-ымыз ол 1-ге тең. A1-дің x-і
қосылған лямбда 2-ге тең, көбейтілген A2-нің x-і ол минус 2-ге тең, бөлінген 1 қосылған лямбда, лямбда тағы да 2-ге тең. Жалғастырамыз. Бірден азайтамын 4-ті ол минус 3 болады. Бөлшектің бөлімінде 3 болады. Минус 3-ті 3-ке бөлсеңіз, ол бізде, яғни, x тең болады минус 1-ге. A нүктесінің x-і минус 1-ге тең екен. Дәл солай, y-ін табайық. Y A тең болады. Y-і ол бізде минус 2-а қосылған лямбда 2-ге тең. Y-і A2-нің y-і 1-ге тең. Бөлшектің бөлімінде 1 қосылған лямбда. Лямбда деп отырған бізде A2-ге. Минус 2-ден. Минус 2-ке 2-ні қоссақ 0 болады. 0-ді бөлеміз 3-ке. Ол тек, демек, y-іміз тең болады 0-ге. Z-ін табайық. A нүктесінің z-і тең болады. Z-тер мынауға. 3 пен 0. A нүктесінің z-і 3 болды. Қосылған 2 көбейтілген. 2 деген лямбда жаңағы. Z-і, A2-нің z-і ол 0-ге тең. Бөлімінде 1 қосылған лямбда. Лямбда деп тұрған 2-ге тең. 3-ке қосам 0-ді 3 болады. 3-ті 3-ке бөлсеңіз 1 болады. Яғни z-іміз 1-ге тең екен. Демек A нүктесінің x-і минус 1-ге тең болды. Y-і 0-ге тең болды. Z-іміз 1-ге тең болды. Жауабы. A нүктесінің координаталары минус 1, 0, одан кейін 1. Түсінікті болды деп ойлаймын. Ал осымен біздің сабағымыз өз мәресіне жетті. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.